Арнамызга жаңа қосылған барша көрермендерге таң шуақты болсын. Дәл қазір біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Қонағымызбен таныс болыңыздар. Облыстық халық шығармашылығы орталығының әдіскері және ұйымдастырушы Дүйсенбаев Талғат. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы бәрі. Мен жақында ғана бізде өңірімізде жыр республикалық жыр байқауы өткен болатын, иә? Сол туралы айта кетсеңіз. Бізде сол әдеттегідей осы жыршыларға арналған өзіміздің жаңағы батырларымыздың ерлігін насихаттайық және жыршылық өнерімізді дамытайық деген мақсатта ұйымдастырылатын жыр байқауы. Осы жолы Қобыланды деген ері бар атты үлкен республикалық байқау өткіздік. Байқауға енді 17 бірдей жыршы қатысып жатыр. Кеше ғана жаңағыдай іріктеу кезеңі дейміз, ол іріктеу кезеңі өтіп, бірінші кезең өтіп, сол 17 бірдей қатысушының ішінен 10 қатысушы суырылып бүгін екінші кезеңге шықты. Енді бұл үлкен жаңа республикалық байқау болғандықтан Павлодар, Атырау, Алматы, Астана қалаларынан келіп қатысып жатқандар өте көп. Қанша өңірден қатысып жатыр жалпы? Біздің Ақтөбеден тек қана 6 жыршы қатысты, қалған 11 жыршылардың барлығы басқа өңірлерден. Жалпы бұл байқау неше кезеңнен тұрады? Байқау негізі жалпы 2 кезеңнен тұрады. Негізі бірінші кеше іріктеу кезеңі болды. Іріктеу кезеңінің өзінде 2 кезеңге бөліп қарастырдық. Бірінші кезеңде ол мына Нұрпейіс жаңағыдай Нұрпейіс жыраудың нұсқасы бойынша және де Марабайдың нұсқасы бойынша осы Қобыланды батыр жырын орындау керек. Және де екінші кезеңінде 5-6 минуттық терме орындау керек. Осы біздің жергілікті Нұрпейіс Байғанин, Абубәкір Керденнің термесінен орындау керек. Бүгін енді бұйыртса екінші кезең. Бүгін нешеде болады? Бүгін 2-де болады, барлық ақтөбеліктерді шақырамыз. Көрермен болуға болады, иә? Мекен жайымен қай жерде болады? Алақай қуыршақ театрының концерт залында болады. Келіңіздер сағат 2-де, кіру тегін. Кеше енді бірінші кезеңін өткіздіңіздер. Бірінші кезеңге келген халықтың қарасы қалай болды? Халық лық толы болды, зал лық толы болды. Енді біздер түскі 2 уақытында бастадық, зал лық толы. Жаңағыдай колледждің студенттер, оқушылар деген секілді әріптестер осы мәдениет саласында жүрген барша қонақтар келіп жайғастық, залылық толы болды. Жыршыларды насихаттау мақсатында аталмыш республикалық байқауды ұйымдастырып отырсыздар. Өзінің мақсатын қаншалықты орындап жатыр және халыққа не береді? Енді қазіргі таңда енді мына айтып жатамыз ғой, жастар жыр тыңдамайды, жыр тыңдамайды деген секілді. Негізі жастар жыр тыңдайды, себебі қалай айтуға болады, бұл жастарға керісінше насихат аз, жыршылықтың насихаты аз. Сол себептен де осындай үлкен байқаулар арқылы бізде облыстық, қалалық деңгейде, республикалық деңгейде өтетін осындай жыр байқаулары өте көп. Сол арқылы осы жырдың насихатын беруге тырысамыз. Және де кеше енді бірінші кезең, Құдайға шүкір, сәтті өтті. Бүгін енді екінші кезең. Сонымен 100% қамтимыз деп ойлаймыз. Ал жалпы бұл байқауда қазылар алқасында кімдер бар? Қазылар алқасында өздеріңізге белгілі Наурызбек Жырауы бар, біздің үлкен ұлы тұлғаларымыздың бірі. Сол кісінің тікелей шәкірті Өсербай Жырау ағамыз бар. Және де Жамбыл филармониясының директоры Ахан Абдуалиев дейтін кісіміз бар. Және де осы Еретіге жыр мектебінің ұстазы Әділбек Сарин. Және де Ахмет Жұманов атындағы музыкалық колледжінің орынбасары жыршы Жеңіс Елемесов деген кісіміз бар. Басты жүлдеге не тігіліп отыр? Маған қызық болып отыр. Басты жүлдеге 700 мың ақшалай сыйлық. Барлығына, осы барлық қатысушыларға жаңағыдай стимул дейміз ғой, стимул болсын, шамалы мотивация, ынталандыру болсын деп барлығына дерлік ақшалай сыйлық береміз. Республикалық байқау енді бірінші рет ұйымдастырып жатырсыздар ма бұны? Жоқ, біздер осы кезге дейін Еретіге деген үлкен жыршылардың байқауын өткізген боламыз. Одан кейін жаңа айтып өткенімдей жыл сайын біздер әдеттегідей дәстүрге айналдырып келе жатырсыздар, иә? Алдағы жылға жоспарларыңыз қандай? Кімнің қандай тақырыптағы бір республикалық байқау ұйымдастыруы? Келесі жылы енді осы біздің негізгі тақырыбымыздан ауытқымай осы Еретіге біздің жыр мектебіне арналған сол Еретіге жыршылар байқауын өткіземіз бұйырса. Ал мына қатысушылардың жалпы жас ерекшеліктері бар ма? Иә, қатысушыларға ереже бойынша 16 мен 40 жас аралығындағы қатысушылар қатысу керек. Жастар қатысу керек. Қазір енді қатысып жатқандардың легі қалай? Жастар қатары көп пе әлде? Енді өткен жылғымен салыстыратын болсақ, Еретіге байқауымен салыстыратын болсақ, қазір жастар көп. Жастар өте көп. Мына көбінесе колледж студенттері, болмаса жоғары оқу студенттері, термешілер жырлары өте көп, жас жырлар. Қарқыны қалай олардың? Енді
жаман эмес, жаксы. Үлкен деңгээлде энди өздериңиз бир сат булай элестетип көрсөңүздөр, алар сондай бир жанагы үлкен-үлкен кыссаларды, дастандарды, 2 сааттык, 3 сааттык жырларды Кобланды батырдын батыр жырынын өзү бир үлкен аукымды жыр го. Сонун аны жаттаудун өзү, анын ичиндеги үзүндүлөрдү жаттаудун өзү үлкен бир жумушту талап этет. Ал казыркы таңда жалпы канча өңүрдөн катышуучулар бар? Нақты айтатын болсақ, қазір Павлодардан келген үлкен жұшымыз бар. Одан кейін Атырау облысы, Алматыдан студенттер келіп жатыр консерваториядан, Астанадан Шабыттан келіп жатыр. Және де Батыс Қазақстан облысынан бар. Одан кейін Ақтаудан бар, Маңғыстаудан. Сондай-сондай жан-жақтан келіп жатқан қонақтарымыз бар. Әр өңірден бір, екі қатысушыдан келіп жатыр ма сонда? Бізден неге 6 қатысушы бірден? Бірде бізден енді жаңағы ередеге жүр мектебі бар ғой айтып өткен ередеге жүр мектебі бар және мына музыкальный колледж студенттері бар бізде ән салу бізде өнерлі адамдар көп бізде өнерлі адамдар көп сол себептен ол кісілерге көбірек мүмкіндік беруге тырыстық енді біздің Ақтөбе өңірінде мына жыршылықтың дамып жатқан бір көрсеткіміз келді десек те болатын шығар енді республикалық байқауға тақырып таңдайтын кезде не нәрсеге мән бересіздер? Өткен жылы мысалы ер едіге деп айтып жатырсыз. Биыл неге Қобыланды таңдалып жатыр? Алдағы уақытта неге тағы да ер едіге? Белгілі бір әлі күнге дейін аты шықпай келе жатқан тарихымызда болған батырларды ұлықтау мақсатында мүмкін басқа атауларды да алу деген сынды ойда бар ма? Неліктен Қобыланды болып аталып отыр? Иә, бізде енді себебі жыл сайын мысалы дәстүрлі түрде ередіге ол енді дәстүрлі түрде өту керек шарт ол иә ал енді Қобыланды батырды алған жылымыз жаңағыдай белгілі бір біз кез келген шараларды ұйымдастыратын уақытта мерейтойларға сондай сондай көп көңіл бөлеміз енді жаңағы сіздің екінші сұрағыңызға жауап беретін болсақ мына бізде Қырымның 40 батыры деген үлкен бір жаңағыдай неміз бар дастанымыз бар ол мына салыстырмалы түрде Манас Қырғыздың Манас батырымен салыстыратын болсақ, дастанымен салыстыратын болсақ, содан әлдеқайда екі есе күрделірек және де көбірек. Осы біздің жаңағыдай Қырымның 40 батыры дастанын кәдімгідей осы жырға салып деген секілді үлкен бір жаңағыдай ауқымды жоба ретінде шығарғымыз келіп отыр бұйырса. Рахмет Талғат, ендеше бүгін бағдарламамызға келіп сүбелі сұхбат бергеніңе, аталмыш ер едіге мектебі туралы, жыр мектебі туралы танымды ақпараттармен таныстырып, қазіргі кезде өтіп жатқан республикалық байқау туралы айтқан ақпараттарың үшін ризашылығымызды білдіреміз. Біз білеміз, күні кеше ғана эфирге шыққан Қуат пен Гүлмереке әріптестеріміз осынау ер едіге жыр мектебі туралы республикалық байқау туралы айтқан кезде хабарласып, қай жерде қалай өтетіндігі туралы сұрап жатқан біздің көрермендеріміз бар. Тағы да естеріңізге сала кетейік, бүгін түскі сағат 2-де, иә, қателеспесем. Бүгін онда, екінші тур бүгін онда. Екінші тур ғой. Кеше бірінші тур өтті, иә. Кеше бірінші кезеңі өткен болатын, бүгін екінші кезең түскі сағат 2-де Алақай қуыршақ театрында өтетін болады. Өңір көрермендері барып көремін десе, есік айқара ашық, баршаңыз барып, жырға қанығуларыңызға әбден болады. Осымен бізге берілген уақытта аяқталды, бір жарым сағат бойы жалпы бүгінгі біз тақырыбымызды толықтай ашқан секілдіміз. Тарих біздің болашағымыз, сол себепті тарихымызды біле жүрейік. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.